Белсенді жастарды саяси көшбасшы партия төңірегіне жинақтау елбасы тапсырған міндет. Бұл бағытта жас буынның кәсіби, интеллектуалдық және шығармашылық қабілеттерін шыңдауға арналған кешенді шаралар қолға алынды. Шыңғырлау ауданында ән фестивалі ұйымдастырылды. Талантты жастар өз өнерлерін көрсетіп, үздіктерді анықтады. Жастар отанға бастамасы, жастарға жаңа мүмкіндіктер сыйлады. Патриоттық жоба әр саланы қамтып, әсіресе жас буынды шығармашылық тұрғыда дамытуға серпін берді. Шыңғырлау дауысы байқауында әуесқой әншілер елжандылық тақырыбындағы музыкалық шығармаларды шырқады. Нұр Отан партиясының жеті серпінінің жетінші серпіні бойынша Нұр Отан партиясына жастарды біріктіру, жастар отанға партиялық жобасы аясында ән байқауы оздырылды. Осының барлығы ойлаймын, біздің жаңағы жастарымызға деген, олардың өнерге деген, жалпы туған жерге деген жаңағы ерекше сүйіспеншіліктері деп, партияның қолдауы жастарға деген бүгінгі таңдағы осындай іс-шаралардың оздырылуы, ол ойлаймын, алдағы уақытта да өз жемісін береді деп. Байқау үш кезеңнен құралды. Алғашқы сында өнерпаздар шырайлы шыңғырлауға арналған әндерді орындады. Күй болып сыңғырлардың шырайлы шыңғырлауы. Ал екінші кезеңде эстрадалық, кейін еркін жанрдағы музыкалық туындыларды шырқады. Концерт залы көрерменге лық толы болды. Тұрғындар өнер байқауының ғажайып әсер сыйлағанын жеткізді. Шыңғырлау дауысы өте жақсы өтті дейм. Енді бұл шараға атсалысып отырған Нұр Отан партиясы қолдап отыр. Және мәдениет салалары қолдап көтермелеп отыр. Бұл шара өте жоғары деңгейде өтті. Өзім ризамын. Ақбұлақ ауылынан келіппін, осы көрермен болып. Байқау қорытындысы бойынша бас жүлде Аққұм триосына бұйырды. Жастардың шығармашылық қабілеттерін жетілдіруге бағытталған шаралардегі алдағы уақытта да жалғасады. Еркебұлан Смадияров, Алтынбек Қабделов, Ажай Арнасы.